Ал шымкенттік бизнесмен үш бірдей халықаралық компанияның негізін қалаушы Болатбек Нәжмиддинұлы сұхбатында Өмірзақ Шөкеевтің іскерлігі туралы ерекше айтып берген болатын. 2019 жылдың қаңтар айында шыққан бағдарламада бірқатар мәселелер талқыланған еді. Әрине, ол кезде Өмірзақ Естайұлы Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі қызметін атқарды. Елбасы Түркістан облысын дамыту жоспары сеніммен тапсырылған білікті басшы туралы үздік ойды көрермен назарына ұсынуды жөн көрдік. 2019-дан дейді бір 10-12 жыл алып тастасаңыз, Шымкент облыс басқа тұғын. Мен енді ойлаймын, өте үлкен серпіліс, мынау Өмірзақ Естайұлы Шөкеевтің әкім болып келгеннен бастап, содан кейін өте қатты серпіліс болды. Айтатын себебім, өйткені алдыңғы кезде әкімдер енді ол жергіліктің әкімдері ғой, енді бәрі осы жерден шығып отқан, олар жақсы жаман деп айта алмаймын, бірақ мынау Өмірзақ Естайұлының республикада өте үлкен қызметтерде жұмыс атқарып, Астананың әкімі болды, Қостанай облысының әкімі болды, министрлер болды, талай жерде жұмыс істеді, вице-премьер болды. Сөйтіп келіп Шымкентке сол тәжірибесімен, сол багажымен келіп, өте үлкен серпіліске өте әсерін тигізді.